Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, аздаған жарнамадан оралдық эфирде. Жаңа таң бағдарламасы, біз өз жұмысымыз әрмен қарай жалғастырамыз. Өздеріңізге уәде еткенімізде қонақша студиямызға келген мейманымыз бар. Алда сұхбат болатын болады, ал ендеше таныс болыңыздар. Қапыс Дәрмен Қанатұлы, елбасы медалінің аймақтық ұйымдастырушысы. Зере Сүндетбаева, елбасы медалінің амбассадоры. Ал, қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Бүгінгі біздің студиямызға қош келдіңіздер. Енді сұхбатымыз бастайық, бірден. Енді елбасы медалі деп айтып жатырмыз. Енді жалпы елбасы медалі қандай жоба, мақсаты оны жүзеге асыруға не түрткі болды? Енді жалпы елбасы медалі жобасы былтыр ел үміті бағдарламасының аясында бастау алған болатын 2020 жылы бүкіл Қазақстанның өңірлерінде болып жатыр. 14 облысында және 3 қалалық масштабтағы қалаларда осы жобамыз болып жатыр. Жалпы елбасы медалі жобасының мақсаты ол осы жалынды жастарымызды өздерінің бойындағы лидерлік қасиеттерін дамыту, бойларындағы дағдыларын, қабілеттерін дамыту арқылы әлеуметтік қоғамдық өмірге белсене атсалысу. Жалпы мақсатымыз осы. Енді елбасы, және де айта кететін болсақ, бұл жобаның жастарымызға бір мүмкіндік десе болады. Осы жобаға қатысу арқылы өздерінің бойындағы, айта кеткендей, қабілеттерін, дарындарын, көшбасшылық қасиеттерін, таланттарын дамытып, зере қызымыз сияқты, қатысушымыз сияқты амбассадор болатын жағдайға жеткізіп. Жалпы енді елбасы медалі деп жатырмыз. Медаль тек біреу емес, үшеу, иә, үш деңгейде: қола, күміс және алтын. Осы медальдардың алу бойынша қандай мақсаттары бар? Жалпы осы медальдарға байланысты тапсырмалар күшейтілді ме? Иә. Енді деңгейлер туралы айтатын болсақ, жалпы негізгі үш деңгейіміз бар. Қола, күміс, алтын деңгейлер. Енді олардың өзінің жас ерекшелігіне байланысты және уақыт мерзіміне байланысты, өтеу мерзіміне байланысты ерекшеліктері бар. Мысалы, қола деңгейі 14 жастан басталады. Және де жалпы жобаға 14 пен 29 жас аралығында жастар қатысады. Енді қола деңгейінде 14 жастан, яғни 6 айға созылады ұзақтығы мерзімі. Күміс деңгей 12 айға созылады, жасы 15 жастан басталады. Ал алтын деңгейіміз 16 жастан басталады, 18 айға, яғни 1,5 жылға созылады. Мысалға 16 жастағы бала бұл осы кез келген деңгейдің үшеуінде таңдай алады. Ал мысалға 14 немесе 15 жастағы бала өзінің тиесілі жасындағы деңгейді ғана таңдай алады. Мысалы, 14 жасар бала ол күміс немесе алтын деңгейді таңдай алады, тек қана қола деңгейді таңдай алады. Осындай ерекшеліктеріміз бар. Жалпы жобаға қатысам деген 14 пен 29 жас аралығындағы барлық жастар мен жасөспірімдер қатыса алады. Яғни бұл жерде бір балаларды классификацияға бөлу, олардың жынысына, ұлтына қарамаймыз. Яғни барлық қазақстанда тұратын, Қазақстанда оқитын, Ақтөбе облысында оқитын жастарымызбен жасөспірімдер. Енді жаңа айта кеттіңіз ғой, мерзім деп. Әр ненің алтынның қанша мерзімге созылады? Алтын деңгейі 18 айға. 18 айға 1,5 жыл. Күміс? Күміс 12 айға. Қола? Қола 6 айға созылады. Өте керемет, бір уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында жүзеге асыруға болады. Енді жалпы қазіргі таңда жобада қанша қатысушы бар? Қазіргі таңда жоба бойынша 7356, бұл Қазақстан бойынша. Қазақстан бойынша. Осынша қатысушымыз бар, және де 359 тәлімгеріміз бар, бұл Қазақстан бойынша. 17 эксперт және координатор бар. Ал Ақтөбе қаласы бойынша? Ақтөбе облысы бойынша бізде 398 қатысушымыз бар, және де 15 тәлімгеріміз бар. Жалпы Ақтөбе облысы бойынша мен осыдан бір жыл бұрын қатысқанмын. Жас шектеулермен байланысты жобадан шығуға тура келді. Ал егер әрі қарай жобаны жалғастырғыңыз келсе, Нұрсұлтан қаласы бойынша жалғастырасыз деді. Қазіргі таңда осындай шектеу бар ма жасқа байланысты? Қазіргі таңда Қазақстан бойынша ондай шектеу жоқ, бірақ кейбір бір-екі осындай региондарда, облыстарда осындай шектеулер бар. Яғни Ақтөбе облысының сол бір-екі регионының біреуіне жатады. Бізде бюджеттің несіне байланысты осындай бір шектеулер бар. 18-ге дейін ғана қабылдай аламыз. Негізі жалпы басқа өңірлерде
29 жасқа дейін барлық қатысты. Студент болсын, жұмыскер болсын, барлық қатысты. Керемет. Енді Зере. Зере. Зере, жалпы өзің қай сыныпта оқисың? Қай мектепте оқисың? Менің есімім Зере Сүндетбаева, осы елбасы медалінің амбассадоры болам. Яғни мен қазіргі таңда Әл-Фараби атындағы мамандандырылған нөмірі 21-ші мектеп гимназиясының 9-шы сынып оқушысымын. Керемет, осындай жаста осындай жетістікке жетуі. Енді Зере, амбассадоры дедің, енді осы дәл осындай салаға келуіңе не түрткі болды, қалай келді? Жалпы мен осы ең басында елбасы медалі қатысушысы болып тіркелген болатынмын. Яғни осы елбасы медалі жобасы жайында мен өзімнің сынып жетекшімнен естідім. Яғни сынып жетекшімнен естігеннен кейін, яғни тіркелуді қабылдадым, яғни тіркелдім. Қазіргі таңда осы 5-ші айына келіп қалдым. Яғни осы 5-ші айды, яғни келесі айда мен уже бітірем. Яғни қазір 14 жастамын. Яғни 14 жаста қола медалін алуға үміткер болып отырмын. Ал амбассадор ретінде айта кететін болсақ, осы елбасы медалінің қатысушылары арасында ең белсенді, ең үздік деген осы қатысушыларды жинап, оларға арнайы жаңағы сауалнамалар қойып, сұрақтар қойылған болатын. Яғни сол сұрақтардан, сауалнамалардан өте отыра, қазіргі таңда бізді осы елбасы жол экспедициясына шақырды, сонымен қатар елбасы медалінің амбассадоры етіп тағайындады. Жалпы жобадан аларың, жоба саған не берді? Жалпы жаңа айттың ғой, қатысқанына 5 ай болды деп. 5 айдың ішінде не үйрендің, неге дағдыландың? Жалпы біздер осы елбасы медалі жобасы 7 бағыттан тұрады. Дарын мен дағды, волонтерлік іс, яғни еріктілік, және де тағы да спорт, кітап деген сияқты бағыттар бар. Яғни мен осы волонтерлық дарын мен дағды бағытын бітірдім, тәмамдадым. Яғни қазір спорт, кітап және ұлттық мұра бағытын жасаудамын. Жалпы бұл жобаға келгеннен кейін менде тайм-менеджмент жағы өте жақсарды, яғни уақытыңды өте тиімді пайдалана аласың. Сонымен қатар өте жақсы адамдармен танысып, яғни жақсы ортаға бейімделе бастадым. Енді Зере, жаңа сөз арасында айтып кеттің, елбасы жолы экспедициясы. Бұл қандай жоба? Жалпы елбасы жол экспедициясы осы елбасы медалінің қатысушыларын арнайы ең үздіктерін, ең белсенділерін жинап, яғни мен осы Ақтөбе облысынан шыққан болатынмын. Яғни осындай біз сияқты оқушыларды жинайды, және сол жинағаннан кейін осы елбасы жол экспедициясына барған болатын. Яғни осы елбасы жол экспедициясы осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына байланысты деректі фильм түсірдік, яғни елбасы жолы деген деректі фильм түсірудеміз. Және сол елбасы жол экспедициясы жайлы айтып кететін болсақ, елбасы жол экспедициясы ол бізде 7 қалаға барған болатынбыз, яғни Алматы, осы елбасымыз өмір сүрген қалалар. Алматы, Қаскелең, Шамалған, Түркістан, Шымкент, жаңағы Теміртау, жәйден Нұрсұлтан. Осы 7 қаланы 6 күнде аралап, сол 7 қалада деректі фильм түсірген болатынбыз. 7 қаланы аралап келдің. Жалпы Ақтөбе облысынан сен бардың жалғыз, керемет. Жалпы жобадан кейін қандай жоспарларың бар? Осы жобадан кейін енді қола медалін тәмамдағаннан кейін осы 15 жасқа бұйыртса келетін болам. Яғни сол кезде осы күміс бағытын бастаған, күміс медалін бастаған келіп отыр. Содан кейін тағы да алға қойған мақсаттарым бар, және басқа да қызығушылықтарым бар, жаңағы кеба. Мақсатың айқын болсын, басқа осындай жастарымыз. Аз дәл осындай жаста, дәл осындай жетістікке жету үлкен мәртебе. Енді жалпы, Дәрмен мырза, оқушылар, енді жастарымыз тапсырмаларды орындағаннан кейін дәл сол тапсырмалар қалай тексеріледі? Енді тапсырмаларға келетін болсақ, біздің жалпы тапсырмалардың орындалуының өзінің шарттары бар. Мерзім бола ма, оған дәл осындай бір аптаның ішінде, екі аптаның ішінде аяқталады? Енді мысалға жаңағы 7 бағыт айтып кеттік қой, деңгейлердің ішінде бекітілген орындалу керек 7 бағыт бар, сіз өзіңіз де білетін шығарсыз. Спорт бағыты бар, кітап оқу бағыты, дарын мен дағдылар, ұлттық мұра, еріктілік, туристік саяхатта және еңбек өтері. Бірақ соңғы екеуі қазіргі пандемияға байланысты тоқтатылып тұр, бірақ алғашқы 5 бағытымызды біз қатысушыларымыз орындайтын болады. Енді жаңағы сіздің сұрағыңызға келетін болса, тапсырмалар қалай орындалады дегенде, негізгі 3 талаптар бар, олар апта сайын үздіксіз, яғни бұл жобаның негізгі фишкасы дейді ғой, жүйелі түрде үздіксіз болуы да. Қатысушыларымыз үзбей, мысалға жарты жыл бойы, 12 ай бойы, 1 жарым жыл бойы өзін-өзін дамытатын болады. Және де сол бағыттарды апта сайын орындайды. Негізгі талаптары біз қатысушыдан, яғни орындаған, мысалға спорт бағытынан орындаған тапсырмасын
видео форматта, яғни 1 минуттық видео форматында, немесе 3-4 фото, немесе қасында 20 сөзден тұратын бір сипаттама болады, мәтіндік сипаттама. Және де үшіншісі жаңағы 100-150 сөзден тұратын мини-эссе күйінде жазып тапсырса болады. Тәлімгері не апта сайын ол тапсырмаларын өткізіп отырады онлайн түрде. Тәлімгері жаңағы форматтарға сай орындалған тапсырма болса, енді сол аптаның тапсырмасына сай болса, орын қабылдап-қабылдамайтын шешім қабылдайды. Керемет, енді жаңа айта өттіңіз ғой, тәлімгерлері өздері тексере отырады деп. Енді Зере, сенің тәлімгерің кім болды? Тәлімгерді өзің таңдадың ба әлде? Тәлімгер ең басында біздер осы елбасы медалына тіркелгеннен кейін тәлімгердің өзі бізге жазады. Яғни, сен медальға тіркелдің, яғни осы үміткер болдың деген нәрсені жазады. Жалпы мен тәлімгерім Рабиға Нұрғалиева. Осы кісі арқылы мен қазір әрбір апта сайын тапсырмалар орындап отырамын. Жаңағы үш бағыт бар ғой, жаңағы спорт, кітап оқу, ұлттық мұра. Осы үш бағытты мен бір аптада орындап, осы жаңағы елбасы медалі сайтына жүктеп отырамын. Жалпы онлайн жаңағы тапсырмаларды жібергеннен бөлек, офлайн сіздерде кездесу бола ма? Қатысушылармен жүздесіп, жобадан тыс, керемет сұрақ, рахмет. Жалпы енді біздің жобамыз тек қана онлайн тапсырмаларды орындап, аяқтап медалін алу емес, одан бөлек жаңа сіздер айтқанда жобадан тыс іс-шаралар ұйымдастырамыз. Жалпы көздеген мақсатымыз бұл бір комьюнити дейді ғой, ағылшынша айтқанда қоғамдастық құруда елбасы медалінің қатысушыларының арасында. Мысалға басқа қалаға барса, ол мен елбасы медалінің қатысушымын десе, бір бірін танысып, уже не общий бір ортақ бір тақырыптар болады да сөйлесуге. Соған байланысты біз әр апта сайын, әр ай сайын қатысушылармен жобадан тыс іс-шаралар ұйымдастырамыз. Мысалға жалпы еліміздегі мынау қызыл күндерде сол жобаларды ұйымдастыруға сол күндерді пайдаланамыз көбінесе. Мысалға айта кететін болсақ, 31 мамыр ату жазасына кесілген құрбандарды еске алу күніне біз қатысушыларымызбен мынау Ақтөбенің өңірінде қасында Түйетөбе деген жер бар, сол жерге барып қайттық қатысушылармен. Мысалға бүкіл әлемдік тазалық күніне байланысты үлкен бір субботник жасаған болатынбыз, сенбілік жасадық, экосенбілік қатысушылармен. Осындай сияқты әртүрлі қызықты іс-шараларын ұйымдастырамыз. Яғни біз өзіміз тәлімгерлері қатысушылармен бөлек барынша енді жастардың көңілін табуға тырысамыз. Енді жалпы Зере, енді жоба бір бөлек, сабақ бір бөлек. Енді осыны екеуін бірге алып жүру саған қиын емес пе әлде мектеп тарапынан мұғалімдерін қолдау білдіремін? Сабақтан босату секілді. Ең басында осы жаңағы елбасы жол экспедициясы осыдан шамамен бір апта бұрын болған, яғни біткен болатын. Яғни осы 1-90-ның соңғы күндерінде, яғни ТЖБ, БЖБ уақыттарында бізді алып кеткен болатын, сұрап алып кеткен болатын. Яғни сол кездерде шамалы кедергі туындатқан болатын, ал қазіргі таңда керісінше мұғалімдерім қолдап, мені мақтап жүреді, яғни өте керемет. Жалпы осы елбасы медалі жобасын аяқтағаннан кейін қатысушылар, яғни медальдің иегері болғаннан кейін оларға белгілі бір мүмкіндіктер бола ма, қарастырылған ба? Қандай пайдасы бар жалпы? Пайда жағынан келетін болсақ, мысалға жалпы бізде енді мектеп оқушылары бар, студенттеріміз бар, жұмыскерлер де бар. Енді мектеп оқушыларына келетін болсақ, ол жерде қатысушымыз медалін алғаннан кейін, мысалы 11-ші сыныпты бітіргенде бірыңғай ұлттық тестілеу тапсырғаннан кейін грантқа өтінім береді ғой сол кезде. Яғни бұл елбасы медальдің артықшылығы ол жаңағы алтын белгі сияқты болады. Ертеңгі күні конкурста балдар бірдей болып қалып жатса, елбасы медалінің иегеріне басымдылық болады и жаңағы грант ұтып алады. Енді мына елімізде індет болды ғой, сол кезде карантин шаралары болды. Дәл сол кезде дәл осы елбасы медалі жобасы әрмен қарай жалғасын тапты ма? Жақсы сұрақ, иә. Негізінде бұл жобаның жалпы форматы ол онлайн формат. Бұл жерде біз балаларды немесе тәлімгерлерімізді апта сайын, күн сайын біздің бір жерге жинау, келу деген ондай бір шарттарымыз жоқ. Яғни кез келген осы Ақтөбе облысының ауыл аймақтарындағы қатысушыларымыз үйлерінде отырып, мектептеріне барып жүріп, нелеріне қатыса береді, жобаға қатыса береді. Және де бүкіл есептерін, тапсырмаларының есептерін онлайн өткізеді, онлайн түрде
порталға жүктеді. Жалпы айтқанда карантин кезінде. Карантин бізге ешқандай әсер еткен жоқ. Тек қана балаларымыздың мысалы баратын кружоктары, нелері сондайлар жабық болмаған болса, негізі былай қарасаңыз, қазіргі интернет заманында бүкіл сабақты әртүрлі тақырыптағы сабақтарды YouTube-тан тапса болады. Енді менің бұл сұрақты сұрап отқаным сол кезде менің таныстарым қатысқан болатын, соны нақтырақ білу мақсатында жалпы сол уақытта бір жастардың уақытын тиімді пайдалану мақсатында енді карантин кезінде барлығы үйде істейтін шаруа жоқ деген секілді дәл осы жоба үлкен септігін тигізер еді. Карантин уақытында пайдалы іспен айналысты және де елбасы медалінің жүлдесін алды. Жалпы жобаның алдағы жоспарлары туралы айта кетсеңіз. Енді қазіргі жалпы жоспарларымыз бұл елбасы медалі жобасының бүкіл қазақстандық жастарымызға, жасөспірімдерге жеткізу. Яғни біздің жеке өзіміз осы Ақтөбе қаласындағы, Ақтөбе облысындағы жалпы осы ауыл аймақтардағы жастарымыздың барлығына осы жобаны жеткізіп, осы жобаға қатысуға шақырып, қатыстырып, және де өздерінің мынау мүмкіндіктер деп отырық қой. Сол мүмкіндіктерден пайдаланып, өздерінің болашаққа деген бір инвестиция, өздеріне деген құйған бір капиталы болсын деп мен үміт жоспарларымыз бар. Жалпы жобаның атын шығарып, жастарымыздың арасында бір мақтан тұтатын бір жоба болғанын қалаймыз. Керемет, енді бүгінге алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге, біздің студиямызға келгендеріңізге мыңда бір алғыс айтамыз. Ең бастысы дарынды, талантты, болашаққа жалпы нық қадаммен басатын мақсаты айқын жастарымыз көп болсын деген тілек білдіреміз. Сіздерге саған тек қана сәттілік тілейміз, өсе бер, өне бер. Ендеше, қымбат көрермен, осымен бүгінгі эфиріміз тәмәм, қызықты сұхбаттар болды деген сенімдеміз. Келесі кездескенше амандықта, саулықта.